540 камерасын қосуға болады. Жан-жағыңа қарамай, камерамен айдап кете бердіңіз ше. Ей, ойбайды да түсініп отырсыз ертқа ма не? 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 Білмеймін, мен енді отырдым ма? Могу для вас сделать. Ассалаумағалейкум достар, айтқандағыдай тест-драйвқа бір көлікті алдық. Алдағы уақытта барлығын көрсетуге мүмкіндігінше тырысамыз. Сіздер біздің YouTube арнаға тіркеліп, мына жерде қоңырауды басып, комментарийға қай көліктің қандай жағында плюсы бар, қай жағында минусы бар айту керек екендігін жаза кетуді өтінемін. Ендеше біз кілтті алайық, обзорға мына машинаны салайық. Кез келген автосалонда осындай тест-драйв жасауға болатын мүмкіндіктер бар екендігін көрсетемін. Ал достар, аты өте тез айтылатын, өзі жылдам қозғалатын, ерекше бүгін кроссовер деп айтамыз ба, соны обзорға арнайы алғалы жатырмыз. Джейко деп тезірек айтылу керек, сол кезде нормальный естілеткен. Ато оқи алмай Джейко деп тұрмыз. Ендеше біздің қасымызда менеджер осы автосалонда қызмет жасайды. Сіздерге керекті көліктің толық ақпаратын бере алады. Біз қазір машина мына жерде рұқсат бермесе де, сіздерге арнайы бауырымыздың аты Абдықадыр Нұрғиса екеуміз осы машинаны обзор жасайтын боламыз. Мүмкіндігінше білгенімізді бір-бірімізден сұраймыз. Мен айтқандағыдай салонның автокөлігін алғаш рет обзор жасап жатырмын. Тошто қазақ тілінде бір контент болсын, қазақ тілінде пайдалы болсын деген ниетпен. Ендеше кеттік па? Кет. Ал достар, барлығы шынайы, өтірік емес. Біз кітапты оқып алып, кітаптағыдай айта алмаймыз. Қалай бар, солай көріп, солай жасап отырмыз. Достар, эмоцияны сразу білдіргім келеді. Мен жасанды болып, бұл машинаға алдын ала отырып алған жоқпын. Жаңелде ғана біз бұл машинаның біз АСМР түсірдік. Тошто кнопкілерін бір-екеуін шұқылап қарап көрдік. Сол ғана болмаса, әзірге көріп тұрсыздар, салонында адамға қазір кәдімгідей назарын алатын мынау андроиды қанша дюймдік? 14-8 дюйм, 14-8 дюйм. Қараңыздаршы, көліктің қалай қозғалып жатқанын барлығын четкий қылып көрсетіп тұр. Щиток приборы таблосы деп айтамыз. Мінекей таблосы дәл алдарыңызда. Кәдімгідей бір ерекше, жаңаның аты, жаңа демекші. Біздің қала Алматыға жетіп қалған сияқты пробка деген басып жатыр. Қазір біз кішкене жерді ғана бір шағын айналып қайтаймыз. Тест-драйвқа алғанымыз үшін. Достар, қолдаңыздар, біздің каналға тіркеліңіздер. Осындай жаңа машиналардың барлық түріне шолу жаса деп жазсаңыздар, мен соны жасауға мүмкіндігінше тырысамын. Мына андроидта қандай жақсы функциялар бар, өзіңіз білгеніңізше айтып берсеңіз. Енді сіз менеджер маманысыз ғой, маған қарағанда көбірек біледі деген ойдамын. 540 камерасын қосуға болады бұл жерде. Обычно 360 горизонталь, 140 вертикальный қорсат. Болмаса стандартты 360 горизонталь камерасы. Мына жақта полупрозрачный, прозрачный қосқан кезде пол асты көрінбейді. Яма бар, жоғын көре беруге болады астынан. Жан-жағыңа қарамай, камерамен айдап кете бердіңіз ше. Олай да болады. Камераны қосып қойып, астын прозрачный қылып қойып. Құрметті жақсылар, мен сөзім бөлгім келіп жатыр. Менеджердің мен арада бір сату үшін, бір жарнама жасау үшін емес, өзіме ұнаған машинаны обзор жасау үшін сіздерге таныту үшін көрсетіп жатырмын. Қарап тұрыңыздаршы. Мынаны әкелеріңізге, аналарыңызға, қарындас кімге сыйласаңыздар да стоящий көлік екендігі сөзсіз, Қалай дейсіз? Ұнай ма? Қытайдың машиналары ұнай ма? Ұнайды. Соңғы кез ұнамайды деп айтамай қалайын деп бара жатырмық қой, соңғы кездер дұрыс па? Рынокты жаулап отқан екен, бірақ лезіп айту. Бәрі ұнайды қазір. Барлық көліктің бөлшектерін шығарып жатқаннан соң. Жалпы камера 460 дедіңіз ба? 540. 540, мәссаған, 540. Астынан да, үстіңнен де бәр жерінен қарайды. Тағы да қандай ерекшеліктері бар? Бұларда передний екі сиденье вентиляциясы бар. Алдыңғы екі сиденье. Яғни салқындатады. 4 сиденье подогревімен. Болмаса полный жеп тастауға болады. Бұда массаж деген нәрсе бар ма? Массаж жоқ бірақ. Бұда массаж жоқ. Бұл қандай комплектациясы? Бұл қазір самый полный комплектация болып саналады. Премьера деген. Бұл жерде полный настройка жасай берсеңіз. Қазіргі құны қанша? Примерно болса да, өзіңіз айтып отырсаңыз, мен қағазға қарамадым, сөздің ашығы. То, что осылай ютубта айтқан дұрыс сияқты да.
ол газ передний привод болып келгеннен кейін 4-2 передний привод 12-990 болып келеді бағасы. Полный приводтар бар, 4-4 алатындар 16, олар 14-690-нан басталады. Ана жерде помощь водителю бар, қалаған нәрсені қосып өшіре беруге болады. 100-ге қанша секундта шығады, білесіз ба? Ұмытып қалдым ол жағын. Айтпасаңыз басам газ дегенсіз ба? Сиденье регулировка жасауға болады осы жерден, прям компьютерден. Мәссаған. В общем, қолында тек қана мына жақпен жұмыс істете бересіз, ше былай, иә? Үш режим Голосовой болады. бар ма бұда? Қосыл, терезе ашыл, жабыл. Иә. Көрсете берсеңіз. Здравствуйте. Что я могу для вас сделать? Откройте окно. 4. Хорошо. Ойбай, закройте окно. Хорошо. Ей, ойбай, түсінетіңіз ертқа ма не? Откройте люк. Хорошо. Не? Не? Білмеймін, мен енді отырдым, да? Могу для вас сделать. Закрой люк. Хорошо. Четко. Мінеке, кәдімгі кішкентай ғана емес, кәдімгі қазақша сөйлеттік, аты кім екенін сұрамадық енді. Ничего, машинада жалпы мына жерде километражды көрсететін проекция бар. Білесіздер, мен де көбінесе ана ладай дейтін оқырмандар, менің аудиториям негізінде. Жалпы оларда бір жаңа машинаны көрсетсем, бір жаңа нәрселер көрсетсем, жаңа идея тапсам деген бір қызығушылықпен жүремін да көбінесе. Мінекей достар, біздің ладаға қойып жатқан проекция Қытайдікінде точно бар, бірақ качествосы четкий екен, анық көрсетеді, көзді ауыртпайды, лобовойда обогрев, подогрев, в общем айтқанда лобовойды тұманда андай буландырмайды, в общем қарды еріте беретін барлық нәрсесі тұр. Мына жерде күнге қарай жүрген кезде мына жерде өзінің линия сызықтары көзге көрінеді. Бұл машинаны бағасы қанша дедіңіз? 12.990 мың басталады. Кроссовер, ә? Кроссовер болсын. 2024. 23 жылғы бұлар. 2023. Аха. Бұны алу үшін не істеу керек? Осында көріп отқан оқырмандар қандай, жаңа сіздерде бір жақсы жеңілдіктер ұйымдастырылып жатыр деп естідім жаңағыдай. 20% төлесең, 2 жылдың ішінде құтылсаң ешқандай пайызсыз деген сияқты өзіңіз бір түсіндіре кетсеңіз. Ол жағы первоначальный взнос минимальный 10% сұрайды негізі. Қалған 7 жылға дейін бөліп береді, оны бірақ 7 жыл төлеп жүрудің қажеті жоқ. Артық ақша болып жатса, заранее құтыла берген дұрыс. Артығынан құя бересіздер, проценті де күні де азая береді. Оңға бұрып кетесің. Машинаны тез-тез өзіңе оформить етіп аласың дейсің ғой, көңілді жүресің. Жалпы керемет. Музыкасын дауысын өкінішке орай қоя алмаймыз. Бұда тұрған динамиктердің аты қандай екен? Sony деді, Sony тұрады. Sony. Білесіздер достар, мен динамик сатқаннан мастер болғанмын. Sony'ді да, Pioneer'ді де, соңында Pride'ді хит қылып жібердік. В общем, оған өкініш реніш жоқ. Жалпы Sony деген динамик өте керемет шығады. Неке, тағы қандай бір ерекшеліктер тауда, қырда, любой жерде смело жүреді ғой, дөңгелегін. 7 режим болады. Тип покрытия определить ететін релеф деген. Өз автоматом определить етеді. Мына жерді бұрасаңыз көресіз өзіңіз 7 режимді. Бұны бұрар кезде қалай тормоз ештеңе басып қоя беремін? Ештеңе керек емес. Нақады ауыса береді. Қойып көре береміз. Режим спорт. Әне, мінеке достар, ойбой, қызылды көрсеңіздер спорт болады деген. Режим снег. Мінеке қарда жүре алады. Екінші Режим грязь. лай. Жаңбырда смело дөңгелекті былай бұрмай жүргізіп берем дейді. Тура, я? Режим песок. Құмда жүреді. Мә саған потолок қой мынау. Тағы не бар екен? Режим 4/4. Мә саған 4/4. Мә саған газға әлі аяғын басқан жоқ. Қараңыздаршы. Тартысы өте ерекше. Бұның обкаткіден қанша километрде шығады? 2000 километр обычный стандартный. 2000 километрде. Сіздерде сервисте қандай қызметтер бар жаңағыдай? 2 жыл, 5 жыл, немесе 120 гарантия 5 жылға беріледі, болмаса 120 километрге дейін, қайсысы бірінші келгенде байланысты. Бізге сервиске келіп бәрін істете берсеңіздер болады. Мотор, ходовка, полный электроника, май ауыстыру, любой нәрсе бізде сервиске келіп бәрін істете беруге Режим болады. эко. Басқа қаладан болып жатсаңыздар, басқа қаладағы өзіміздің тоже автосалонға, дилерлік центрге барасыздар, сол жерде істеп бере береді. Мінекей достар, барлық нәрсені менеджер жақсылап шағып жаттап алған, барлығын айтып бере алады. Бұның бөлшектерінде тапсырыспен смело алдырып береді негізі. Енді болады, бамперлер 14 жұмыс күн уақытысын береміз. Суббота, воскресенье, выходной санамағанда 14 жұмыс уақытысы болады. Соответственно, сол уақытта келіп қалады. Әнеке, керек болса бөлшектері 14 күннің ішінде тауып алдырып беруге мүмкіндік бар деп жатыр. Расходы қанша? Былай айтып
жеткізсеңіз. Негізі средний расход 12-ді 7 деп нестеледі. Компьютерден өзіңіз көрсеңіз болады мөлшерлемен. Сол жерде болмаса станциядан ауыспасақ, сол кезде скорость бәрін көрсетемін. Болды, қазір Раздан менеджерге береміз. Құдай қаласа. Жалпы салоны өте ыңғайлы, кожалары да ұзақ мерзімге шыдамды, мынандай жерлен дерево стиль қылып жасаған. Және де мына положениеде цветтер әртүрлі болса ма? Мен байқаған бір көк цветін байқадым да, мына жанып тұратын. Полный комплектацияларда болсады. Мына жерде 5 жыл пакет, мусорный еліп қойған крючоктары бар. Барлығын көріп шықтық, Екі бетте де. көрдік. Охладителі бар өзінің. Объемы 1.6, е? 1.6 турбина. 1.6 турбина. Алды да арты да тартады. Әңгіме жоқ. Мінекей, достар, менеджер өзі тест-драйвты әр келген клиентке көрсете алады. Ол үшін алдын ала жазылу керек, е? Алдын ала жазылып, осы көліктер тест-драйв бірге жасап, бірінші визуалды түрде сезініп көріңіздер. Олар бұл көлік сіздің көңіліңізден шыға ма, жүрісі ұнай ма, салоны қалай. Алмасаңыздар да просто так салонға келіп, хотя сезініп кету тегін, дұрыс па? Тегін. Барлық жағдай сіздер үшін жасалынған. Жаңа машинамен көңілді жүрулеріңізге болады. Ең бастысы мақсат қою керек, жақсы жұмыс жасау керек, табысты көбейту керек. Режим комфорт. Режим спорт. Мінекей, режим спортта тұр қазір. Мінекей. Барлығын көрсетеді. Қанша секундта қанша жүргеніне дейін, е? 100-ге 4 секундта шықты. Спортпен 4 секундта шықты. Енді бұл жаңа машина, қатты тапит етіп, өнер көрсете алмаймыз өкінішке орай. Құпия болмаса, көбінесе енді келеді ғой, техника болған екен. Мына жер бұзылып қалды, дөңгелегі нашар екен, подкірінек, либо фары күйіп кетіп жатыр деп айтады ғой енді, машина болған екен болып тұрады. Сіздерге көбінесе кездесетін қандай осының бөлшектерін сұрап жатады. Свеча ма основной, енді болады ғой, мысалы кобальттарда бір свеча основной көп кетіп қала береді да, мысалы. Естіп жатамыз, сіз ондай болған ба, болмаған ба, құпия болмаса айтсаңыз, тұрған ештеңе жоқ. Бізде бұлай ошибкамен көп келе бермейді. Только если кішкентай балдарға борт мына жақта беріп қоймасаңыздар болды. Шұқылап тастап, блокировкаға қойып қою мүмкін машинаны. Құрметті достар, бұл көлік көріп тұрғандағыдай барлығы батырмамен жұмыс жасайды. Ұлдарыңыз, қыздарыңыз, кішкентайлар отырған кезде жалпы батырмаларды блокқа қойып қоймаса, басқа ешқандай ақау проблема болмайды дейді. Сол себептен де мұқият болыңыздар көліктеріңізге. Бұл машина неге ұқсап шыққан? В общем, Land Rover'мен серікте шығарылған екен, бұлар Range Rover сатып шығарылған. Қазір соңғы поколение. Электронный выдвижный ручки, боковые линия, скошенная крыша, бәрі Range Rover'ге қарап шығарылған болады. Енді экранның ар жағында бәрі Land Rover мініп көрмесе де, Land Rover дегенді естіген, соның братчикс екен, в общем айтқан кезде, алдағы уақытта сапасы сонымен бірдей болады деген де үміт бар. Бірақ біраз елдің жаңағыдай тексерулерінен машина өткен екен ғой жалпы. По безопасности азиатский, евразийский, шет Қытай елдерінде Euro NCAP деген болады ол жерде по безопасности тексеретін. Содан по безопасности прочность 80% балаған. 5-тен 5 балдай есептей берсек те болады оны. Достар, burada балды өтірік қоя салмайды, анау мынау деп айта салмайды. Көріп тұрғандарыңызда мынаның өзі қандай мықты функциялар, электроникалар, жалпы барлық нәрсесі тексеруден жалпы өткен екен. Сол себептен де мінекей көлік бір орысшаны қазақшаға аударған сияқты айтып жатырмын ғой, жалпы өзіміздің қарапайым тілде, в общем, түсінікті болсын деп. Бар ғой енді көлік мінбеген адамдар бар, көлікті енді алайын деп жатқан адамдар жалпы түсіне бермейді ғой. Мен солайынан қазірше осылай түсіндіріп жатырмын. Жалпы көлікті смело келіп, көріп, қарап алсаңыздар болады екен. Бүгінгі тест-драйв өте мен үшін керемет өтті. Бұл көлікті сыртынан қарап бағаналы бір қандай көлікке ұқсайды өзі? Қытай ма или Land Rover ма деп ойлап отырсам, Қытайдың Land Rover'ге ұқсатып шығарған өте әдемі көлік екен. Тест-драйв жасадық, тормозын жүрісін көрдік. Тек қана қотыр жол ғана кездеспеді, ол нәрсені алдағы уақытта көрсетеміз деген ойдамын. Мінекей алдынан қарағандағы шамдарының, фарларының, туманиктерінің линзалы болып жанып тұрғандарын барлығын көріп тұрсыздар. Решеткасы өте әдемі жасалынған.
атын тек қана тез айту керек екен. Ал артыңғы шамдарының жарығы да өте ерекше, дәл Land Rover'ге ұқсамайды, одан әдемі қылып шығарылған екен. Мына жерде барлығы мақтау болып кетті ғой. Енді бұл көлік өзінің эмоциясын бергеннен кейін айтып жатыр ғой менеджер. Бұл машинаға отырады, отырған кезде алмаймын-ау, көремін-ау, қазір келем деп 30 минут 3 күнге кетіп қалмайды екен. Мінекей, тормоз баста үстіңгі шамдар жанады, астыңғы партрониктері бар, әдемі болып көрінеді. Мына жердегі диффузорлары бар, жалпы багажнигінің ашылғанын көріп тұрсыздар, электронды көтеріп, беліңді ауыртып, әуре болмайсың. Бұл айнан жабасын, кеттік деп айтасың любой адамға. Жалпы даланың дауысы тым да естіліп тұрған жоқ. Алда уақытта сіздерге түсіретін, Құдай қаласа, бізде 4 машина бар. Осы автосалондікі, алда уақытта оларды да таныстырамыз. Оның да бір ерекшеліктері бар. Енді әр адамның таңдауы, талғамы әртүрлі келеді. Біреулер отбасымен қыдырғанды жақсы көреді, біреулер әйелімен қыдырғанды жақсы көреді, біреулер әкесіне осындай бір қандай көлік сыйласам екен деп жүреді. Жалпы әркімнің талғамы әртүрлі. Тюнинг жасаған, ақша салған көліктерді біз обзорға аламыз. Өйткені әр адамның еңбегі бағалану керек. Ол да бір әсер алу үшін сәндейді, дұрыс па? Біреу машина сәндейтін болса, әсер алу үшін сәндейді. Ауру кетсе де әдет қалмайды дей ма? Жалпы бір керісінше ма білмеймін, бір мақал бар еді. Мен қандай машинаны обзорға аламын, сол нәрсесін ұрлаймын. Мына рульдердің бәрін Мерстікін алып, ладан бәріне салып біттік. Руль вообще мынау атқан жоқ. Анау шеток бір бол, мультфильм сияқты. Мына Android салу керек бір ладаға, болмайды. Мынау қанша деңіз деймі? 14/8 ең потолок Android осыда тұрған сияқты. Алдағы уақытта достар, бұйырса саламыз. Джейко автосалонына рахмет айтқым келеді достар. 13 миллион тұратын көлігін арнайы тест-драйвқа беріп, қаласаң тормоз басып көр, қаласаң бұрып көр, қаласаң жүріп көр деп арнайы сіздерге көрсетті. Видео ұнады деген үміттемін. Жалпы қандай көлікке ұқсайтынын да айттым, қанша тұратындығын да айттық. Менеджерге үлкен рахмет. Мүмкіндігінше өз білгенін жеткізе білді. Ал сіздерді Бәйдібек би 3/2 деген адресте күтеді. Егерде қажет болып жатса, осында келіп, осы көлікті көріп, тамашалауларыңызға болады. Ендеше сәттілік, YouTube арнама тіркеліңіздер.